Елордада Нұрсұлтан қаласы әкімдігінің мемлекеттік академиялық филармониясы камералық хорының қатысуымен «Мне довелось испить из родника» концерті өтті. Шығармашылық ұжым осы жылы қазақстандық музыкалық қоғам 90 жылдығын атап өтіп жатқан КСРО халық артисі Байқадамов атындағы мемлекеттік хор капелласының дирижері Анатолий Молодовтың репертуарындағы хор туындыларынан бағдарлама ұсынды. Маэстроны камералық хордың көркемдік жетекшісі Гүлмира Құттыбадамова да өзінің ұстазы санайды. Все, что я сейчас имею. Менің бойымдағы барлық қасиеттер мен қабілеттердің қалыптасуына Анатолий Васильевич ықпал етті. Ол мені хор өнерінің шексіз әлемімен таныстырды. Тіпті рухани әкеме айналды десем де болады. Бүгінгі концерт оның сіңірген ерен еңбегіне арналады. Шараға маэстраның немересі Әселдің қатысып жатқанына өте қуаныштымын. Анатолий Молодов Ресейдің Рязань облысында туып өсті. Мәскеуде білім алып, оқытушылық қызметте де болды. Кейін Алматыға көшіп келді. Шығармашылық ғұмырын Қазақстанға арнаған өнерпаздың бастамасымен негізі қаланған ұжымдар қазіргі таңда халықаралық деңгейде үлкен жетістікпен өнер көрсетіп келеді. Нұрсұлтанда Қазақ ұлттық өнер университеті мен Қазақстандағы Қытай кәсіпкерлері одағының ұйымдастыруымен өткен үздік киносценарийлер байқауының жеңімпаздары анықталды. Конкурс на лучший киносценарий. Киносценарийлер байқауына қатысушылардың сценарийлері толық метрлі ойын фильмі, анимациялық фильм, қысқа метрлі ойын фильмі, мобильдік құрылғыларға арналған киносценарий және толық метрлі деректі фильм номинациялары бойынша қабылданды. Байқауда бағын сынауға 300-ден аса адам ниет білдірген. Ұйымдастырушылар олардың ішінен тек 9-ын марапаттады. Гран-при иегері болып, Қазақ ұлттық өнер университетінің студенті Әліби Мұқышев атанды. Ол негатив деп айдар тағылған толық метрлі фильмге сценарий жазып шыққан. Это фантастический фильм. Фильм фантастика жанрында. Ондағы өмірдің өзіндік заңдылығы бар. Бір сөзбен айтқанда туындым басқаларға мүлде ұқсамайды. Менің ойымша адамдар киноға қиялдау үшін, басқа әлемнің барына сену үшін барады. Оған қоса фильмдерде шынай өмірде бар, өзекті мәселелер қозғалады. Айырмашылығы тек көрерменнің көкейіне астарлап жеткізілуінде. Алматылық бункер артпанасында «И начали» атты моноспектакльдің тұсаукесері өтті. Оқиға көрерменнің үлкен экрандардан көріп үйренген актердің әдемі өмірі жайлы емес, асқан ыждахаттылықты талап ететін мамандықтың күрделілігі, сан түрлі образдарға енумен жүретін, адамның кезіктіретін күнделікті проблемалары туралы баяндайды. Мы надеваем на себя разные маски с ним. Біз алуан түрлі кейіпкерлердің бетпердесін киеміз. Оны шешсек те образда қалып қойып жатамыз. Ал шын мәнісінде біз қандаймыз. Спектакль осы сауалға жауап беруге тырысады. Біз бірде емеспіз. Біздің әр қайсымыздың өз тағдырымыз бар. Ксения Рон қойылым сценарийі Чехиядан арнайы шақыртылған театр және кино актері Габриэль Коинге бейімделіп жазылғанын айтады. Тосынан туған қойылым идеясын жүзеге асыруға ұжым небәрі 2 ай жұмсаған. Габриэль спектакльде бірнеше рөлді ойнайды. Олар Михаил Чехов, Константин Станиславский, Чарли Чаплин және Кішкентай Ханзада. Маленький принц со мной связан тем, что Кішкентай Ханзада образы менімен ішімде әлі де бар балақаймен байланысты десем болады. Өзінің ішкі жан дүниесі туралы ашып айтудан ешкімнің де ұялмауы керек. Станиславский ол біздің әкеміз, ал Чехов ол қалжыңдағанды жақсы көретін көкеміз. Бұл қойылымға мен өзім қосқан дүние көп болды. Спектакль өте ауыр, өйткені тіпті кіреберісте менің жан дүниеме қош келдіңіздер деп жазулы тұр. Бұл расымен де солай. Мен дайындық кезінде де көңілім босап, жылаған кездер көп болды. Көрермендерге барлығы ұнайды деген үміттемін. Габриэль Коин қазір Алматыда кәсіби және әуесқой актерлерге арналған өзінің шеберлік сабақтарын өткізіп жүр. Өнерпаздың актерлік шеберлігіне оң бағасын берген театр сүйер қауым оның жаңа шығармашылық жұмыстарын асыға күту үстінде. Бағдарлама соңында жақын күндері өтетін шаралардың афишасын ұсынамыз. 13-ші және 14-ші желтоқсан күндері оқушылар сарайында Алматыдағы жаз мерекесінің қысқы фестивалі өтеді. 14-ші желтоқсан күні Номад Сити Холл ғимаратында империялық орыс балетінің гастрольдері басталады. 14-ші және 18-ші желтоқсан күндері Лермонтов атындағы мемлекеттік академиялық драма театрында «Примадонны» спектаклінің премьерасы өтеді.